Аймақта қауіпсіз жол республикалық алдын алу іс-шарасы басталды. Жолға жауапты патрульдік полицейлер көшедегі көліктердің қауіпсіздігін тексерді. Жүргізілген жұмыстар барысында небәрі бір тәулік ішінде 200-ге жуық құқық бұзушылық анықталды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Қала көшелерінің барлық бағытындағы тас жолдарда рейдтік жұмыстар қызу жүруде. Тәртіп сақшылары жүргізушілерді тоқтатып, көлікті басқару кезінде жол ережелерін сақтауға шақырды. Ал талапты орындамағандарға хаттама толтырып, шара қолданды. Айтпақшы, мұндай жағдайға тап болғандар да аз емес. Талдау нәтижесінде, яғни 5 ақпан 2024 жылы бір тәулік ішінде 195 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Жол көлік оқиғаларының негізгі себептері жүргізушілердің жылдамдық режимін сақтамауы, сонымен қатар көліктердің қарсы бағытқа шығуы, жаяу жүргіншілерге жол бермеу іс-шарасы арасында полиция қызметкерлері жол қауіпсіздік насихаттау бойынша түсіндірме жүргізеді. Заң бойынша көлік тізгіндеушілер жол ережелерін бұзбаса, оларды жол ортасында себепсіз тоқтатуға болмайды. Бірақ тәртіп сақшылары бұл жолы жүргізушілерге не үшін тоқтатқанын түсіндірді. Сізді тоқтату себебіміз мына облыстық іс-шаралар өтіп жатыр, яғни қауіпсіз жол деген. Соған байланысты жолда абай болуларыңыз сұралады. Жолда абайлап жүріңіз, жылдамдықты асырмаңыз, ауа райының қолайсыздығына байланысты қарама-қарсы бағытқа шығып кетуіңіз сұралады. Салаға жауаптылардың сөзіне сүйенсек, үздіксіз жүргізілген рейдтік жұмыстар нәтижесінде аталған профилактикалық шараның екінші күні жол ережелерін бұзушылық бәсендей бастаған. Таңғы жұмыс уақыттан бері батыс 2 аумағында Мұстафа Шоқай көшесінде 4-5 машина тоқтатылды. Профилактикалық іс-шараға байланысты жол ережесін бұзғандар жоқ. Аталған профилактикалық іс-шаралар 25 ақпанға дейін жалғаспақ. Дегенмен полицейлер акциядан кейінде үнемі жол қауіпсіздігін басты назарда ұстайтынын мәлімдеді. Нұрболат Қуантайұлы, Досжан Жасланов, Ақтөбе телеарнасы.